والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بولار بون في قمة سيدنا دعاء نو جماعة بين دعات له براس نادل اللي دكتور بتصير. بيعمر مس صلى الله عليه وسلم حديث شريف ده بذكى بعند كتيرين جماعة بين طريق بين بولات من طرسنا رقتا زهري مسقطار كذر وقتا جماعة بين دعاء جسالمين تيجي شخص نشر الكبرتر. إمام Термизиде келген хадис шерифте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мынандай нәрсені айтады. Егер бір кісі бір қауымға имам болатын болса, тек қана өзіне дұға жасамасын, барлық сол жерде отырған адамдардың барлығына дұға етсін. Егер оқса естімейтін болса, ол оған қиянат жасағандардан болады деп. Бұл хадистен біз не түсінеміз? Бұл хадистен имам болған адам жамағаттың барлығына отырып дұға ету сүннет екендігін түсінеміз. Және де олай істеуге болмайтындығын, қиянат болатындығын, егер дұға етпесе, тек қана өзіне дұға жасайтын болса, оның ислам шариғатынан дұрыс емес екендігін білеміз. Сол үшін де біздер жамағатпен дұға етуді ерекше бидағат емес, ол дұға мұсылманның пайғамбарының хадисінде айтқандай, ол қару екендігін ұмытпауымыз керек.